байыптығына қылы. Құранға сөзін сөздірген тарпанға дейсей тақымы. Құранға қосқан хадистей арқаны болса ақымы. Жас қасыр мені танысаң, Доспамбет болып табылсаң. Жас қазір мені танысаң, Доспамбет болып табылсаң. Қабыл ет көптің тілегін, ағадал елдің ұдайын. Қазақтың жері тірегім, қарасат кешсе ғымелдім. Ағнайза ілген білегім, жарасым жумай жүрегім. Жас қасыр жаңа заман ой, абай болменем санаңа. Жас қасыр жаңа заман ой, абай болменем санаңа. Жанып баратқан санамды теппе санаттан, күшігі тартып балықтан, бүрсі ғиса тамақтан. Патшаға атар талақтан, басымды сүйе жараттан. Жас қасыр мені танысаң, Махамбет болып танылсам. Жас қазір мені танысам, Махамбет болып танылсам. Жастығын асау сабыр ет, намыссыз болсаң нәғір ет. Көк байрақ арман арым ет, арманың өлсе яқыр ет. Озбасын түрге ебілеп, азат боп кірдік, я Алла. Алшаңдап басып мақтанай, алаш деп жазып қақпаңа. Алшаңдап басып мақтанай, алаш деп жазып қақпаңа. Озбасын түрге ебіліп, азат боп кірдік, я Алла. Алшаңдап басып мақтанай, алаш деп жазып қақпаңа. Алақшаңдап басып мақтанай, алаш деп жазып қақпаңа. Жас қасыр жаңа заманна, жас қасыр жаңа заманна, жас қасыр жаңа ой заманна. Иә, бұл тыңдағандарыңыз Сәулежан Пейісованың «Жас ғасыр жаңа заман» атты әні болатын. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының кандидаты, елімізге танымал әнші Сәулежан Пейісова. Сәуле апай, хабарымызға қош келдіңіз. Бұл әннен бастауыңыздың себебі неде? Бұл әннен бастаған себебінің өзі дәстүрді жалғастырып жатырмыз деген мағынада. Менің өзім де соңғы кездері өз көкірегімнен бірқатар әндер, термелер дүниеге келіп жүр. Сол өзімнің де осы дәстүрдің жалғастығы екендігімді, менің де көкірегімнен шығатын осындай әуендердің бар екендігін айтқым келді. Және бұл менің ең бірінші рет шығарған дүнием десе де болады. Бұл мен Атырауда жүрген кезде 2000-2004 жылдар аралығында сол жақта қызметте болдым ғой. Сол кезде осы әуен маған қолыма шалынды домбыраға. Аралбайдың термесін кезінде үйреніп айтып жүрген. Соны ауылға барғаннан кейін ертедегі әдебиет нұсқалары дейтін кітапты қарап отырсам, сол Аралбай менен ары қарай қашағанның жауаптасуы бар екен. О, мынан бір тұтас дүние ғып неге алмайын дедім де, әлгіге өзім бір әуен салып алдым да ойымнан.
келіп соны орындадым. Сосын неге біз бүгінгі заманның ақындарының сөзін жаттамаймыз, шығармаймыз деп. Сосын қолыма кітап сөресінен бірінші боп Маралтайдың кітабы түсті ғой. Иә. Бірінші бетін ашып қасам, жаңағы жас ғасыр жаңа замана дейтін өлеңі тұр. Ырғағы жағынан да, ішкі мазмұн жағынан да, жалпы барлық жағынан буындары да дәл келді. Сосын тіпті сіз әуенге. Иә, жаңағы әуенге. Сосын жаңа ортасында байқадың ба, мен ел айырылғанды қосып тарттым да. Сол кезде жас ғасыр мені танысаң, Доспамбет болып табысам дейді да. Сол заман ғой бұл дейтін өзің. Көрдіңіз ба, Доспамбеттердің заманы ел айырылған кешегі қазақ пен Ноғайдың дәуірі ғой. Осы Доспамбетті мысалы үшін мына Ноғайлар біздің бабамыз деп бүткіл Доспамбеттің жаңағы қас туғанның шалкиіздің жырларын айтады ғой бұлар. Әлі күнге дейін айтып келе жатыр. Көрдің ба? Содан Құдайдың өзі әйтеуір осыны алып келді да, соны Алматыға келіп концерт бердім. Әні өзімдікі деп айтуға ыңғайсыздандым да. Қалға өні деп жазып жібердім. Қызмет бабымен мені туған жеріме шақырды ғой, Таразға. Сөйтіп барғаннан кейін ел бір түрлі маған сондай дүдамал көзбен қарайды. Анау керемет Алматыны тастап қалай келді, неге келді дегендей. Соған айтайын десем, не айтатымды білмеймін. Сөйтіп жүргенде бір күні қолыма Төлеген Айбергеновтың кітабы түсті. Менің айта алмай жүрген сөзімді Төлеген ағам анау кезде, яғни 20-шы ғасырдың аяғында айтып кетіпті. Ортаңа келді, өз балаң дейді деп бір өлеңін арнап кеткен екен. Сол өлең тура менің жүрегімнен шыққандай болды. Қазір енді мен сол ортаңа келді, өз балаңды орындап келемін. Бар, жүрген. Деп жақсы орталарыңда мазда бән қалсын деп жақса ай көңілдер ойда ай қозғаған тек тұрып қарса отуған елім тілектес тілектес бітпен қойныңа кірді өз балаң тек тұрып қарса туған елім тілектес тілектестікпен қойныңа кірді өз балаң сағына келді қайтпаққа сені бір көріп жанына жібер жасампаз жарық нұр беріп ақтарыл алды сырларға толай сыр болып жасарған жерім дүниеге бүгін бір келіп келді ол саған белдермен сансыз қыр басып төбесін көкке тигізу үшін сырласып күн санап сені көркейуіңдай тілеген жүрек қой саған жүрек қой саған жүрек қой саған бұл ғашық жүрек қой саған бұл ғашық алысқа тартқан арың бол ортаңнан шыққан орта түспейтін дарын бол сен көлсің үлкен қайықтығыңдай теребеткен аяулы іңкәр ақмаңдай ақсың қарың бол кешегі күн бүгінгі күнай бақ тілеп шәмшіден ұштай сендерге деген ақ тілек алыста жүрсей сүюде жақсай аңсаумен жақынға келсей
құшақтап сүйген тәттірек, құшақтап сүйген тәттірек. Құшағындағы сүйікті сенің жанеркең, ояна дәр күн жанерке менен таңертең. Балаңа ойлар қазынасын бер қазынан, ұлыңның ынтық ықыласын ал жан үлкен. Өміріменен көңілі мәңгі шуағы көрген сайын сендерді қайта туады ол. Азамат дала куә болыстық құшаққа, азаматтаулар, азаматтаулар, сендерде бұған куә бол, сендерде бұған куә бол. Азамат дала құшаққа, азаматтаулар, азаматтаулар, сендерде бұған куә бол, сендерде бұған куә бол, сендерде бұған куә бол, сендерде бұған куә бол. Эй, Пашыр, күндейміз бұл бұндай әнге. Ғылымда да көп мәселені қозғап жүрсіз. Ғылыми еңбектерді жаздыңыз қаншама, кандидаттық диссертация қорғадыңыз. Жалпы осы қазақтың жалпы ән өнеріндегі әлі де зерттелмей жатқан түйткілді мәселелер бар ма? Ол көп қой. Өте көп. Бұл бір әлі тынып жатқан мұхит сияқты, тынып жатқан дүние ғой. Осыған дейінгі, бізге дейінгі жасап кеткен, бабаларымыздың қалдырып кеткен музыкалық мұрасының өзі біздің қазақ мәңгілік тұрғанша осының өзін қаузап, осының өзін зерттеуге жететін дүниелер бұлар. Қаншама жырлар жатыр, бірақ мақамдары бізде өкінішке орай жоқ қой. Иә, сол мақамдар мысалы кеше кітапқа жазылып қалды да, өкінішке орай ол кезде жағы магнитофон дейтін болған жоқ, бүгінгідей таспалар болған жоқ. Бір мұрын жыраудың өзіне жазылған қаншама Қырымның қырық батырындағы дүниелер. Өкінішке орай бүгінгі замандағы әндер мысалы үшін түкке татымайтын әндерді күні-түні айналдырамыз. Әнді айтуын айтамыз біздер, а бірақ біз қалай айтып жүрміз әнді, көрдіңіз ба? Осының бәрі әлі қозғалмаған қылым. Әңгімеңіз әдемі, дегенмен осы жерден біз сәл әңгімеміз үзе тұрайық. Хабарымызды жәдігер айдарына берейік. Есбай Балыстаұлының домбырасы. Жүгірген ан, ұшқан құсты өз ырғағында билеткен бұл домбыраны Есбай күйші жанынан тастамапты. Айлы кеште жылқы күзетінде отырған күйші домбырасын қолға алып, төгіп-төгіп жібергенде үйір жылқы күй әуеніне елітіп, ұзақ уақыт құлақ тосады екен. Домбыра Есбайдың ағасы Ізбасардың қолында сақталған. Ол өзінің қызы кенжеге аманат етіп қалдырған. 1983 жылы бұл аспап Ықылас атындағы музыкалық халық аспаптары мұражайына берілді. Қазақтың күй өнерінде жарқырай көрінген ерен күйші, композитор Есбай Балыстаұлы 1852 жылы Атырау облысында дүниеге келген. Жастайынан домбырамен дараланып, халық арасында «таз бала» деген лақапатпен танылады. Ол Маңғыстау, Сыр бойы, Ырғыз, Шалқар, Орынбор, Сартау, Нарын өңірлерінің күй мақамдарын толық игерген шебер орындаушы. Төкпе күйдің тәңірі атанған Абылдың шәкірті Есбайдың күйлерінде орап қағу басым. Ол оң бұрауды қоя тұрып, теріс бұрауға да айрықша мән берген.
Соның анық көрінісі әйгілі теріс қақпай күйі. Көнегөз қариялардың айтуынша, бір ақ желеңнің 62 түрін шығарған Еспай, шығармаларын екінші қайтара ойнамайды екен. Күйшінің 40-қа жуық туындысы төл мәдениетіміздің асыл мұрасы. Дәстүрлі өнерге қатысты концерттер, фестивальдер жасалып келе жатыр. Сондай концерттерге сіздің қазіргі таңда көңіліңіз тола ма? Бұл концерттер әлі аз. Ол бір реттік болмау керек. Ұлттық өнеріміз, халықтық музыкамызға арнап, мінекей Алматы арнасына рахмет. Жалпы республикадағы бүткіл каналдардың, осы телеарналардың ішіндегі жалғыз бағдарлама осы. Эстрадаға қарсылығымыз жоқ, айтсын, бірақ дәстүрлі өнеріміз қай уақытта да болғанда төрде орттыру керек, оның орны төр. Сіз енді ғарекеңнің соңғы шәкіртісіз, Ғарифолла Құрманғалиевтің. Сол себептен де өзіңіздің мектептен әндер тыңдасақ деймін. Бір халық әнінен шырқайын, халық әні шымыр. Рахмет, Сәуле апай. Өзіңіз мына Ғарифолла Құрманғалиевтің соңғы шәкірттерінің бірісіз. Шәкірттеріңіздің барлығы бүгінде үлкен сахналардан кәдімгідей көрініп жүр. Оларды да ел халық біледі деген сияқты. Енді өзіңіз осы ғарекең жайлы бір естелік айта отырсаңыз. Иә, бұл енді шынында да менің жүрегіме ең жақын тақырып. Ұстаз деген өзіңнің бір ата-анаңменен бірдей ең жақын адамың ғой. Кеңес дәуірінің кезінде осындағы мына бүгінгі Абай атындағы опера және балет театрына сол кезде музыкалық театр деп құрды ғой. Мына қазіргі айтып жүрген мына Алатау дәстүрлі өнер театрымыз негізі сол кезде құрылған ғой. Сөйтіп жер-жерден, ауыл-ауылдан небір керемет таланттарды алып келіп, сол театрдың іргетасын қалаған. Бірақ кейіннен бұл театр операға қарата бұрылып кетті да, европалық өнерді насихаттап кетті. Сол кезде өзімен бірге істеген Күләш Байсейітова, Қаныбек Байсейітовті, Иса Байзақов, Әміре Қашаубаев, Құрманбек Жандарбековті. Енді өзіменен өмір бақи бірге шеген айтқан Манарбек Ержановты, екеуі қатар отырып сабақ берген эстрада колледжінде, сол кезде студиясында Жүсіпбек Елебековтерді қандай шіркін махаббатпенен осы еске алып әрдайым айтып отыратын. Ол кісіден естіген әңгімелерімізді де, көрген білгенімізді, алған тәрбиемізді. Енді оның айтқанменен де әркім әртүрлі қабылдайды ғой. Шамамын жеткенше осы аманатқа адалдығымды танытып келе жатырмын деп ойлаймын. Рахмет. Мына хабарымызда Мұхиттың бір әнін сұрамасақ болмайтын сияқты. Иә. Бұл әннің енді тарихы да ауырлау. Жалпы халық енді хабардар ғой әннің тарихынан деп ойлаймын.
сол кішайдайды орындап берейін. Бәрекелді, рахмет, Сәуліпай. Әннің жаңағы айтқандай өзінің бір ерекшелігіне азда болса тоқтала кетсеңіз дегенмен. Әрине, Мұхит әндерінің негізгі ерекшелігі дегенде бұл диапазон кеңдігі. Сосын кейін әуендік ішкі құрылымы. Бұнандай әндерді бұрын естіп жүрмеген адамдар қабылдай алмай қалуы да мүмкін. Себебі бұл әлгі көрінгенге бүйтіп ұстата салатын, жай ғана бүйтіп әлгі ырғақпенен қол шапалақтап отыратын емес қой. Бұл нағыз өнердің ең шырқау шыңы. Сәуле апай, енді мынандай хабарға келіп отырған кезде Мұхит бабамыздың әнін шырқадыңыз, енді өзіңіздің ұстазыңыз Ғарекеңнің бір әнінен орындап берсеңіз. Енді міне осы алдағы 19 жылдың 1 қаңтары күні Ғарифолла Құрманғалиев атамыз 110 жасқа келеді екен. 110 жас халықпен бірге жасап келе жатқан аяулы ұстаз, әнші халықпен бірге жасай беретініне мен сенем. Себебі оқысының артында шында да өлместей, өшпестей әндері қалды. Оны шәкірттері біздер міндетті түрде жалғастыруға міндеттіміз және парызымыз деп есептейм. Сондықтан Ғарекеңнің бір әнін орындап берейін. Көңілге шат қуанамын көзім ай көрінген шағау сүйген жар қатар құрбай ішінде орның біле сөзің тәттай бір жансың күлкің жұмсағау сүйген жар барынтам өзіңде бір ауыз сөзіңде жанарың жанып тұр жалт еткен кезіңде келе екеуіміз өмірге
барай, бір барайық. Дала көркем ой әсер, қырға жайып ауыз үйден жар. Тату сағат тәтті күн асқа қоймен. Жаң өмір қайылғы бол, жарланайық ауыз үйден жар. Жақсы жар жанымсың, бақытым барымсың, арманым тілегін бір жерден табылсың. Барымтам өзіңде, бір ауыз сөзіңде, жанарың жанып тұр, жалт еткен кезіңде. Жанарың жанып тұр, жалт еткен кезіңде. Бәрекелді, рахмет Сәулепай. Бүгінгі хабарымызға уақыт бөліп келгеніңізге, мына өнеріңізді бүгінгі өзіңіздің сүйіп тыңдайтын көрермендеріңізге тарту еткеніңізге, әр қарай да өзіңізге үлкен шығармашылық табыстар тілейміз. Әр кезде біздің алдымызда рухани ұстаз болып жүре беріңіз тілеймін. Көптен көп рахмет. Рахмет. Ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының кандидаты, елімізге танымал әнші Сәуле Жанпейісова. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.